Қостанай облысы Құршақ театры тұңғыш рет соғыс тақырыбында қойылым көрсетті. Өжеттілік пен қайсарлыққа үндейтін тың туынды «Балапан қаршыға» деп аталады. «Балапан қаршыға» қағаздан жасалған шағын ұшақ. Ол майдан шебі арқылы ұшып, жаудың орналасқан жерлері жайлы деректер жинайды. Біз үшін бұл батылық адам дейді Құршақ театрының артистері. Өйткені кішкентай көрмендерге соғыс сахрын жеткізу оңай емес. Ол үшін біраз сахналық жаңашылдықтар енгізілген. Актерлардың ойын әскери әуенін бейне көрсетілімен өрнектеліп отырды. Жаңа қойылым женіс күніне дейін жалғасады. Впервые совместили видео. Алғашқы рет сахнада бейне, жарық, қуыршақ және адамдарды үйлестіріп отырмыз. Бұл жерде біз шағын ұшақ арқылы майданға тап болған бала бейнесін жеткізуге тырыстық. Соғыстың қандай азап бейне тәкелетіндігін білдірсек дедік. Балалардың қызыға тамашалағандығына қарағанда мақсатымызға жеткенге ұқсаймыз.